Армысыздар, назарларыңызда бірінші қарағанды телеарнасының жаңалықтар топтамасы студияда Мирамгүл Салқымбаева. Күннің басты жаңалықтармен таныс болыңыздар. Құтқарушылар қызмет барысында ерлікпен қаза болғандарды еске алды. Елбасы жолдауын жүзеге асыру үшін өңіріміздің үздік педагог мамандардың қатысуымен онлайн режимінде дөңгелек үстел болып өтті. Сұранысқа ие мамандарды даярлау, нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамытудың 2017-2021 жылдарға арналған бағдарламасы аясында жүзеге асуда. Қаламыздың нөмірі бірінші өрт сөндіру бөлімінде құтқарушылар күніне орай қызмет барысында ерлікпен қаза болғандарды еске алу рәсімі өтті. Мереке аясында төтеншеліктер қатарында еңбек етіп жатқан қызметкерлер бір-бірін кәсіби мерекелерімен құттықтап, қаза болған құтқарушылардың ескерткіштеріне гүл шоқтарын қойды. Бұл Қазақстан Республикасы төтенше жағдайларға қарсы қызметінің құрылғаны 20 жыл толып отыр. Дәстүрге сай тойланатын төлмерекеге Қарағанды облысының төтенше жағдайлар департаментінің басшылығы өрт сөндірушілер мен құтқарушылар қатысты. Сондай-ақ салтанатты шараға Қазақстан Республикасының азаматтық қорғау қызметінің отставкадағы генерал-майоры Мейрамбек Қабденұлы арнайы келді. Апат айтып келмейді. Кез келген қиындыққа дайын әр төтенше қызметкері өз елінің нағыз патриоттары. Сондықтан қашанда ер есімі ел есінде қалуы қажет. 1995 жылы құрылған арнайы қызмет күні бүгінге дейін халыққа қалтықсыз еңбек етіп келеді. Өз өмірін қауіпке тігіп, халық үшін жанын пида етуге әзір. Төтенше жағдай қызметкерлерінің еңбектері мемлекет тарапынан да елеусіз қалмайды. Әрине, бізде бұл өзіміздің төл мерекеміз қарсаңында бізде көптеген өздерінің еңбегіне байланысты қызметкерлеріміз марапатталып жатады, медальдар алып жатады. Қарағанды облысы бойынша 11 өрт сөндіруші қаза тапқан. 11 өтті майданның сақшылары қызметтік міндеттерін абыроймен орындады. Қаза болғандар арасында түрлі лауазымдағылар, түрлі жастағылар болғанмен олардың мақсаты бір. Ол елдегі апаттық жағдайлардың алдын алып, адамдардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету. Сегодня очень торжественный день. Бүгін айтулы күн, осы номері бірінші өрт сөндіру бөлімінде менің бауырым қызмет еткен. Өкінішке қарай 1998 жылы құтқару барысында қаза тапты. 20 жыл уақыт өтсе де мемлекет тарапынан әлі де көмек көрсетіліп тұрады. Сол үшін де алғысым шексіз. Қандай қайғылы қасіретті оқиға болмасын, өз қауіпсіздіктеріне қарамай құтқару жұмыстарын жүргізіп жүрген құтқарушылардың еңбегі ерен. Олардың қауырт ауыр жұмыстары құтқарылған адамдардың алғысымен бағаланады. Фатима Құлтаева, Айдын Жаққан, Дастан Шайын, бірінші Қарағанды телеарнасы. Мұғалім мәртебесі өркениеттілік өлшемі. Облыстық білім басқармасы елбасы жолдауында айтылғандай ұстаздардың деңгейін көтеру мәселесін жүзеге асырмақ. Осы мақсатта облыстағы үздік педагог мамандардың қатысуымен онлайн режимінде дөңгелек үстел болып өтті. Аталмыш шарада мемлекет басшысының кезекті жолдауы талқыланып, заманауи білім берудің стратегиялық құралы болып отырған білімді бәсекеге қабілетті, кәсіби маман даярлау мәселелері кеңінен қарастырылды. Онлайн түрде өткен жиынға аудандық және қалалық білім бөлімдерінің басшылары, оқу-әдістемелік орталықтың өкілдері мен үздік педагог мамандар қатысты. Ұстаздардың мәртебесін көтеру мақсатында облысымызда әртүрлі конкурстар ұйымдастырылып тұрады. Сондай-ақ мұғалімдердің біліктілігін арттыруда шет тілін тереңдетіп оқыту жұмыстары қолға алынды. Бүгінгі жиынға жаңадан қабылданатын заңға өз ойларын ұсыну үшін ең үздік оқытушыларды шақырдық. Сапалы педагог мамандарды даярлау күн тәртібіндегі маңызды мәселелердің бірі. Осы орайда елімізде білім мен ғылымды дамытуда ауқымды жұмыстар атқарылуда. Елбасы соңғы жолдауында мұғалімнің мәртебесін көтеру, оларды тиісті емес жұмыстардан босату жайын ерекше атап өткен болатын. Ал келесі жылы педагог мәртебесі туралы заңды әзірлеп, қабылдау қажеттігін тапсырды. Осылайша мемлекет басшысының дәстүрлі үндеуі көпшіліктің қолдауына ие болды. Педагогтың мәртебесін көтеру осы жолдаудың аясында бізде жыл сайын болып жүреді, өтіп жатады педагогтың мәртебесін көтеру. Оған дәлел ретінде ұстаздар мерекесіне орай өткізілген облыс әкімінің жыл сайынғы ұстазға берілетін сыйақысын атап кетуге болады.
Мұғалім мәртебесін арттыру адам капиталын құрметтеуге бағытталған құттық адам. Отырыста педагогтар шараны ұйымдастырушыларға көкейде жүрген сауалдарын қойып, өзара пікір алмасты. Әсем Қажыбек, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Қазақстанда бүгін рухани келісім күні. Атаулы күнге орай Нұрлы білім қоғамдық бірлестігі дөңгелек үстел ұйымдастырды. Шараға Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінің ұстаздары мен студенттері және дін өкілдері қатысты. Рухани келісім күні Қазақстанда 26 жыл қатарынан атап өтілуде. Тәуелсіздік жылдары елімізде конфессияаралық татулық қалыптасып, барлық дін өкілдері бір үстелдің басында диалог құрып келеді. Шараны ұйымдастырған Нұрлы білім қоғамдық бірлестігі түрлі ағымдардың жетегінде кеткен жастарды тәрбиелеумен айналысуда. Имамдардың айтуынша, кейінгі 5 жылда жастардың діни білімін көтеру, келеңсіздіктердің алдын алу мақсатында үлкен жұмыстар жүргізілуде дейді. Осы соңғы 5 жылда бізде өте үлкен білікті теолог мамандар, жан-жақты шетелдерде оқыған, Әл-Азхар университеттерінде оқыған теолог мамандар келіп, әрбір жерде, әрбір мекемелерде, түзету мекемелерінде жеке жұмыстар жасап, ол бағытта жүрген бауырларымыздың осы күнде беті бер қарап, өзіміздің дәстүрлі ханафи мазхабына қайтып жатқан жайттары бар. Дөңгелек үстелдің негізгі мақсаты түрлі секталарға ерген жастардың бетін қайтару, алдын алу шараларын жүргізу. Мамандардың пікірінше, бүгінде елімізде діни ұйымдар арасында қайырымдылық шаралар бірлесе атқарылуда. Қарағанды облысында 15 конфессия бар, діни бірлестіктер барлығы бір жұмылған жұдырықтай жұмыс жасап жатыр. Өздеріңіз білесіздер, жақын арада осы өткен күндері хоспис жаңағындай қарттар емдеу орталықтарында не өткен болатын қайырымдылық іс-шаралар. Барлық мысалы үшін конфессиялар мен қайырымдылық іс-шаралар өте жүйелі өтуде. Жиынға қатысқан дін өкілдерінің айтуынша, рухани келісім күні конфессиялардың тығыз байланысын арттырады. Елімізде бейбітшілік пен келісім шаралары алдағы уақытта да жалғаса бермек. Жаңабек Нар, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Евней Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университетіндегі тарих факультеті 80 жылдығын тойлауда. Осыған орай ғылыми тәжіребелік конференция ұйымдастырылды. Аталмыш шара рухани жаңғыру бағдарламасы аясында өтті. Тарих факультеті бұл Қарағанды мемлекеттік университетіндегі іргетасы ерте қаланған факультетінің бірі. Негізі 1938 жылы құрылған. Бірінші тарихшы түлектер 1940 жылы шықты. Сол уақыттан баста 5000-нан астам маман даярланған. Факультеттің 80 жылдығына орайластырылған конференцияға бұрынғы түлектер мен оқытушылар да қатысты. Солардың бірі тарих ғылымдарының докторы Аманжол Күзембайұлы. Ғалым оқу ордасында 25 жыл қызмет атқарған. Бүгінде Қостанайдағы мемлекеттік педагогикалық университетінің профессоры. Қоғамдық сананы жаңғыртудың маңыздылығын басқаларға қарағанда тарихшылар жақсы түсінеді, дейді Аманжол Күзембайұлы. Бұл тәуелсіздіктің алғашқы жылдары жарияланды. Керек еді рухани жаңғыру деген. Арасында да қазақтың руханияты отаршылық заманда әбден тозып, әбден бітіп, сол бұрынғы ата бабамыз мирас қып қалдырған дүниеден айырылып едік қой. Соны мынау тәуелсіздік алғаннан бері кішкене бастап, мінекей осы 2 жыл болды, осы жаңағы майданда күресіп жатырмыз. Енді мінекей осы руханияттың жаңғыруына ерекше еңбек ететін, ерекше ат салысатын кәдімгі өзінің мәртебелі міндеті бұл тарихшылар. Конференция рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ұйымдастырылды. Оған оқытушылар, студенттер, университет басшылары мен бітіріп кеткен түлектер қатысты. Пленарлық отырыс 5 бағыт бойынша жалғасын тапты. Айжарқын Сейсен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Білімі тегін, шәкірт ақысы және бар. Мұндай мүмкіндікке колледж студенттері нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамытудың 2017-2021 жылдарға арналған бағдарламасының арқасында қол жеткізіп отыр. Аталмыш жоба Теміртау қаласында да сәтті жүзеге асуда.
Нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамытуға бағытталған бағдарламада тек нарықта сұранысқа ие мамандықтарға басымдық берілген. Мәселен, Теміртау қаласындағы кәсіптік техникалық колледжде сүт өнімдерін өндіру және тамақтандыруды ұйымдастыру мамандықтары қолға алынды. 2017-2018 оқу жылында 28 студент 10 айлық оқуды бітіріп шықты. Олардың 97% жұмыспен қамтылып, 72% мамандық бойынша жұмысқа орналасқан. Биыл аталған бағдарламамен 73 білімгер оқуда. Солардың бірі екінші курс студенті Әсем Абдулаева. Оның мақсаты өзі таңдаған мамандықтың қырсырын жетік меңгеру. Біз мемлекеттік бағдарлама бойынша сүт өнімдері технологиясы мамандығында оқуға түскен болатынбыз. Бұл мамандық өте ыңғайлы. Біз ай сайын шәкіртақымызды алып отырамыз. Болашақта осы мамандық арқылы жоғары оқу орнын бітіріп, осы мамандық арқылы жұмыс істеу. Бағдарламаға аз қамтылған отбасы мүшелері, көп балалы отбасынан шыққандар және мүмкіндігі шектеулі жандар қатыса алады. Сондай оқу орындарына түсе алмаған 9-11 сынып оқушылары да бар. Бағдарлама бойынша білім алатын студенттер үшін оқу тегін. Бұдан басқа бір мезгіл тамақпен қамтылып, жол жүру ақысы да төленеді. Биыл оқу орнының материалдық техникалық базасын нығайтуға қосымша 3 миллион теңге қарастырылған. Қазіргі уақытта 73 бала білім алып жатыр. Оларға мемлекет тарапынан үлкен жеңілдіктер қарастырылған. Жауапкершілік шектеулі серіктестіктеріміз Рен, Мейлк, Аян, Эм, Нәтиже деген мекемелермен біз әлеуметтік серіктеспіз. Соларға біз дипломмен дайын маман дайындап беріп жатырмыз бүгінгі күні. Сол енді сұраныс өте жоғары. Ал мынау Теміртау қаласындағы Фортуна тігін фабрикасы. Мұнда да жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы сәтті жүзеге асуда. Бұл жобаға қатысатындар арнайы курстан өтіп, тігінші мамандығын алып шығуға мүмкіндік бар. Оқыту 3 ай мерзімде жүргізіледі. Жұмыссыз ретінде тіркелгендер тегін оқиды. Қазіргі таңда бұл кәсіпорында 70-тен астам маман қызмет етеді. Биыл нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасымен 21 адамды жұмысқа алған. Это техническое профессиональное обучение, краткосрочное. Нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамытудың 2017-2021 жылдарға арналған бағдарламасы 3 бағыт бойынша жүзеге асады. Олар техникалық кәсіптік, қысқа мерзімді және жаппай кәсіпкерлікті дамыту. Бүгінгі таңда қысқа мерзімді кәсіптік оқытуға 566 адам жіберілді. Олар келесі мамандықтар бойынша білім алады, яғни тігінші, механик, дизайнер, автослесарь, іс жүргізуші және тағы басқа. Бүгінде 104 адам жұмысқа орналасты. Қалғандары оқуларын жалғастыруда. Нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы аясында еңбек кезет порталы жұмыс істейді. Орталықтандырылған тәртіппен ол жұмыс іздеушілерді жұмысқа орналастырады. Ашық бос орындар бойынша тапсырыстар жұмыс берушілерден түседі. Заңға сәйкес 3 күн ішінде олар босаған бос орындары туралы мәлімет берулері қажет. Айжарқын Сейсен, Айдын Жақан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Полиция іздестіруде. Соңғы уақытта қоғамдық көліктерде жолаушылардың заттарын ұрлау фактілері жиілеп кеткен. Қылмыстың алдын алу мақсатында Қарағанды орталық полиция бөлімінің қызметкерлері автобустарда ұрылардың фотолары басылған парақшаларды таратты. Қарағандыда қалта ұрылары көбеюде. Олардың аңдитыны қоғамдық көліктердегі жолаушылар. Осындай себептерден орталық полиция бөлімінің қызметкерлері жедел іздестіру жұмыстарын жүргізуде. Тәртіп сақшылары аталмыш қылмыспен ұсталған ұрылардың фотосын парақшаларға басып шығарып, қоғамдық орындарда таратып жүр. Біздің акцияның мақсаты қажетті ақпаратты халықтың біліп және сақтанып жүру үшін атқарылып жатыр. Бұл мәселе үнемі полиция қызметкерлерінің қадағалауында болады. Мұндай ақпарат жазылған парақшалар Қарағандыдағы барлық автотранспорт мекемелерінің автобустары мен қоғамдық орындарында ілінді. Орталық полиция бөлімі соңғы 9 айдың ішінде 600-ден астам елдің мүлігі ұрланғанын тіркеген. Аталмыш қылмыстың етек алуын тоқтату қиын. Себебі ұрылар кәнігі ісін патрульдік полицейлер жүре қоймайтын автобустарда, қоғамдық орындарда, сауда үйлерінде, адамдар тығыз орналасқан орындарда жасайды екен. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егерде қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямызға хабарласуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздесейік.